Биыл Семейде жылу маусымы бекітілген мерзімнен бұрын басталды. Биыл жылу әлеуметтік мекемелердің барлығына 1 қазанда берілді. Ал бірнеше күннен кейін жылуға көп пәтерлі үйлер де қосылды. Бұдан бөлек пешпен жылытылатын силикат кентіндегі үйлер мен қазандығына қосылды. Жылу маусымы қарқынды басталғанымен қала бойынша жылуға төлемегендердің дебиторлық қарызы 193 миллион теңгені құрайды. Семейде жылу маусымы басталды. Әдеттегідей жылуға 1 кезекте әлеуметтік нысандар қосылады. Осыған байланысты ауруханаларға, балабақшалар мен мектептерге жылу 1 қазан күні берілді. Ауа райының күрт суытуына байланысты жылуға көп пәтерлі үйлерде уақытынан бұрын қосылды. Бұған жауапты бөлім өкілдерінің айтуынша, бүгінде шаһардың барлық жылу көздері қыс маусымына сақадай сай дайын. Была такая ситуация, что температурный. Күннің күрт суытуына байланысты жылу мерзімінен бұрын берілді. 1 қазаннан бастап денсаулық сақтау, балабақшалар мен мектептер сынды барлық бюджеттік мекемелер жылуға қосылды. Ал 5 қазанда жылу көп пәтерлі үйлерге берілді. Бүгінгі таңда жылу барлық жерде бар. Кішігірім қазандықтардың барлығы да іске қосылды. Қалада барлығы 17 жылу көзі жұмыс істеп тұр. Олардың 16-сы жылу қазандықтары болса, біреуі 1 жылу орталығы. Жылуды олар штаттық тәртіпте өндіруде. Алайда 4 көп пәтерлі үйге жылу беру кезінде апаттық жағдайлар орын алған. Кемшіліктерді жоюмен жеке пәтер иелері кооперативі айналысуда. Жылу инспекциясы бөлімі жетекшісінің айтуынша, қыс маусымына басқару органдарымен қатар тұрғындардың өздері де дайындалуы керек. Олар өз кезегінде жаз айларында пәтерлердегі құбырларды тазалап қана қоймай, үй паспортын да дайындап, жалпы үйішілік есеп құралымен қамтылуы тиіс. Каждый жилой дом должен быть. Әр тұрғын үй жалпы үйішілік есеп құралымен қамтамасыз етілуі керек. Оның көмегімен тұрғындардың барлығы берілген жылу бойынша ақы төлейді. Яғни жылу қандай мөлшерде берілді, сонша ақы төлейді. Ал есеп құралы болмаған жағдайда тұрғындар норматив бойынша, яғни 1 шаршы метр үшін төлейді. Бүгін таңда қала бойынша есептелген дебиторлық қарыз мөлшері 193 миллион теңгені құрайды. Оның ішінде 40 миллион теңге тамыз және қыркүйек айларында берілген ыстық су үшін жиналған. Борышкерлердің қатарында жеке және заңды тұлғалар да бар. Если имеются задержки, егер жылудың ақысы 2 айға кешіктірілетін болса, біз өндірістік шағымды жіберуге мәжбүрміз. Бұған қоса, егер бұл даулы мәселе болса, атқарушы жазбаны нотариус арқылы немесе сот арқылы рәсімдейміз. Сондықтан барлық абоненттерден коммуналдық төлемдерді уақытында өтеуді сұраймыз. Атап өтерлігі, жалпы Семей қаласы қыс маусымына 100% дайын. Барлық жылу көздері толыққанды мөлшерде жұмыс істеп тұр. Қажетті қатты отында бар. Айта кетерлігі, бұрын пешпен жылытылатын силикат кентіндегі 8 үй биыл орталықтандырылған жылуға қосылды. Бұл тұрғын үйлердің жылу желілерін мен қазандығына тарту арқылы жүзеге асып отыр. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.